жаламас келіп сәлеметсізбі десе ол біреудің қызы екен ғой деп көз салуы мүмкін. Біздің жақта сәлем салу деген жоқ. Келіндік қызым деуге бола ма? Ол біртүрлі әскерлене сияқты. Ол жауапкершілік. Шымкентке келіп болып түскен еді ғой. Ужас, как так можно, сколько делать сәлем деп. Девушка, займитесь собой деп маған кәдімгідей сондай комментарийлер кетті. Өтіп кетіп келсем апа мен сізге сәлем салдым. Ойбай қарғам-ау мен соны түсініп тұрмын ба дедім.